Таң жарық болсын, қадірлі көрермен. Таң Шолпан тікелей эфирдегі өз жұмысын жалғастырады. Бүгін бізде мерекелік эфир. 21 наурыз. Біздің еліміз наурыз мейрамын тойлап жатыр, мерекелеп жатыр. Күллі түркіге ортақ бұл мерекеде біздің студиямызға қадірлі меймандарымыз да келіп жайғасты. Ендеше өздеріңізді таныстырып өтейін. Бүгін бізде студияда қонақта Таң татар башқұрт этномәдени орталығының өкілдері, көркемдік жетекшісі Гүлназира Садуақасова ханым, сондай-ақ Ғалия Рахматуллина ханым және Әсел Ерғалина ханым. Қош келдіңіздер, ханымдар. Студиямызда бүгін кереметтей әп-әдемі болып, гүлдей жарқырап отырсыздар. Наурыз мерекесі құтты болсын. Бірге болсын. Көп рахмет. Сіздер құрғол келген жоқсыздар. Өздеріңізбен берекелі сый тартуларыңызды Наурыз дастарханының асын алып келдіңіздер, иә? Ең әуелі осы бір енді наннан үлкен дүние жоқ қой. Сондықтан дастарханымыздың сәні, ас атасы, нанды әкеліп отырғаннан кейін біз осы астың сырымен таныс болсақ. Татар ұлтының ұлттық тағамдары ғой, деме? Иә, ұлттық тағамдары. Әйтәлі. Мынау біздің чак-чагымыз. Чак-чагының құрамында 7 түрлі тағам бар. Мынау біздің бәлішіміз. Бәліште 7 түрлі құрам берген. Бізде көбінесе бүкіл тағамдар 7 түрлі құраммен жасалады осы Наурыз айында. Тура Наурыз көжесі сияқты екен. Ботқа деген де болады. Ол ботқа 7 түрлі тағамдарда. Ол қорға бұтқасы дейіп аталады. Ол ботқаның құрамында не болады? Және ол не үшін 7 түрлі тағам қосылады? Ол сіздерде қазақ халқында Наурыз көже болады. Ә бізде сол ботқа 7 түрлі тағамнан жасалады ол. Май, сүт, су, қалғандары түрлі-түрлі жармадан. Тура біздің Наурыз көжеге ұқсайды екен, бірақ ботқа түрінде жасалады, иә? Оның пайдалы, адам ағзасына пайдалы элементтері өте көп шығар. Сіздер оны тек Наурыз мерекесінде жасайсыздар ма? Иә, иә. Және сол ақ дастарханның басында міндетті түрде барлықтарыңыз бірлесіп отырып, сол ботқадан, өзге де тағамдардан ауыз тиесіздер. Солай ғой? Иә, иә, иә. Ал енді мына бәліш туралы айтып өтсек, бұл бәлішке не қосылады? Бәлішті мұнда картоп, ит, ұн. Аха, ет, иә? Аха. Еттің қандай түрі болу керек? Еттің тауық еті, сыйыр еті болады. Кез келген еттің түрі? Да, түрден. Өте жақсы екен. Чак-чакты енді біз жақсы білеміз, бәріміз жақсы көреміз. Бірақ Наурыз болғандықтан ғой деймін, әдемі етіп жасыл бір өрнектердің қосып келіпсіздер. Табиғаттың жаңаруы. Аха, керемет. Мұна чак-чаққа қарағанда бірден шай ішкім келеді екен. Расында да Наурыздың сый тартуын алып келгендеріңізге алғыс айтамыз. Енді татар ұлты жалпы Наурыз мерекесін қалай тойлайды? Сол туралы айтып өтсеңіздер. Бұрыннан енді міне ол мереке ондай өтмеді. Міне қазіргі шекілі. Қазір енді жиылалар, кішілер. Міне Галия, сен сөйле, міне бұтқаны нешек пішірелер, нешек не ауыларда нешек. Үстөлгі ризықты көп етіп жасайды. Көп ризықтар 7 түрлі тағамнан жасалынады. Сол ботқа, міне мұналардың барлығы. Сол үйден үйге келіп, балалар, жастар үйлерге келіп, үйлерде қонақ болады, балаларға біз таратамыз, кәмпит, бірдемеді кірген балаларға. Сол бір жұма бойы бізде Наурыз болады. Бұл өте керемет дәстүр екен. Расында да түркі халықтары бір-бірімізге жақын, бір-біріміздің салт дәстүріміз сіңісіп, бір-бірімізге кәдімгідей туысқан болып кеткенбіз ғой. Енді расында бүгін сіздердің ұлттық киімдеріңізге қарап тамсанып отырмын. Әсіресе Ғали апай, сіздің басыңыздағы бас киімнің түрі маған ұнап отыр. Ол қалай аталады? Қалпақ деп аталады. Қалпақ қой, былайша айтқанда. Өте әдемі екен. Оны да бір ерекше статустағы жандар киеді ма?
мәселен, бізде сәукелені қыздар, орамалды жаңа түскен келін, ал кимешекті балалы болған келіншек киеді, ал қалфақты кімдер киеді? Ханымлар. Аха. Яғни қалфақтың киюдің өзінің бір статусы болу керек. Өте әдемі, расында да көздің жауын алады екен. Сіздер оны мерекелерде ғана киесіздер ма, жоқ әлде күнделікті өмірде де түрлендіріп киюлеріңіз мүмкін ба? Мүмкін, но көбінесе мерекелерде. Мерекеде. Өте жақсы. Енді бүгін бізге тек қана дәмнен тарту ғана емес, әдемі музыкалық сәлемдемелеріңізді алып келгендеріңізді білеміз. Оны бізге Әсел ханым тарту етейін деп отыр. Сұрақтарға жауап бермей отырғанға қарағанда әншіге сұраққа жауап бергеннен гөрі ән айтқан жақынырақ, иә? Сол үшін ендеше Таңшолпанның төріне, сахнасына шақырамыз сізді. Алып келген сый тартуыңызды Таңшолпанның көрермендеріне ұсынсаңыз болады. Рахмет. Күрешіні көрсәді біз, Янышы дәу атлар шаба, Күнілер ялиді біз. Эх, сабан туй, сабан туй, Сенді жайнан бар ямы, Соғынып күті балабыз, Біз бет сені еротобыз, Сен бет күзмі байрымы. Жырлауынан күнілер ғадат тұла. Эх, сабан туй, сабан туй, Сенді жайнан бар ямы, Соғынып күті балабыз, Біз бет сені еротобыз, Сен бет күзмі байрымы. Эх, сабан туй, сабан туй, Сенді жайнан бар ямы, Соғынып күті балабыз, Біз бет сені Әм хүзімәт түйі, қалдымызнан ғорурлығы, Сен ауалы сабан түйі. Эх, сабан түйі, сабан түйі, Сенді жайнан бар ямы, Соғынып күті балабыз, Біз бет сені еротобыз, Сен бет күзмә байрымы. Келтірдіңіз, түрге орындарыңызға жайғасыңыздар, сіздердің келгендеріңіз қандай жақсы болды. Мерекеміздің сәнін бердіңіздер, сабан той деп ән шырқағаныңыз
Керемет. Көптен көп рахмет. Құрметті көрермен, бүгін біздің студиямызда, естеріңізге сала кетейін, таң, татар, башқұрт, этномәдени орталығының өкілдері, көркемдік жетекшісі Гүлназира Садуақасова ханым, сондай Ғалия Рахматуллина ханым және Әсел Ерғалина ханымдар болды. Сіздерді Наурыз мерекесімен құттықтаймыз. Биылғы жыл табысты, мерекелі, берекелі болсын. Әмин, шолай болсын.